Саламатсыздар ма? Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің педагог-ұйымдастырушы кураторы Сарыбаева Камила Оразбаевна. Назарбаев зияткерлік мектептерінде шаңырақ жобасы негізінде ұйымдастырылған оқушылар қауымдастығы қызметін бір бағытына тоқталып өтпекпін. Жалпы алғанда шаңырақ оқушылар қауымдастығының негізгі мақсаты бір команда құру арқылы оқушылар арасында бауырмалдық, қамқорлық, ауызбірлік сияқты құндылықтарды енгізе отырып дамыту болып табылады. Шаңырақ оқушылар қауымдастығы өнер саласы, спорт, білім, қоғамға қызмет және түрлі әлеуметтік жобалар арқылы жүзеге асады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының мерекелерін атап өту де шаңырақ оқушылар қауымдастығы тарапынан дұрыс бағытта жүргізіліп келеді. Ұлы дала мұрагерлері концерті Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі мерекесіне орай мектебімізде 2014 жылдан бері дәстүрлі түрде қалалық деңгейде өткізіліп келе жатыр. Әр жыл сайын оның тақырыбы мен өткізілу формасы түрлі форматта мектеп директорының тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары мен кураторлар қауымы және үйірме жетекшілерін басқаруымен іске асады. Тақырып таңдау аса жауапкершілікті талап етеді, өйткені ол ертеңгі нәтиженің бастауы. Бекітілген тақырып негізінде сценарий жазылып әкімшілікке ұсынылады. Қабылданған сценарий желісінде шаңырақ оқушылар қауымдастығы және тәрбие жұмысы қызметкерлері тарапынан өнер саласы бағытында қабілеті бар, шығармашылық деңгейі қалыптасқан оқушылар іс-шараға жұмылдырылады. Іс-шараға дайындық кезінде шаңырақ оқушылар қауымдастығы жоғары және кіші сыныптар арасынан құрылғандықтан арада қалыптасқан көшбасшылық, қамқорлық, бауырмалдық қарым-қатынастары өзінің оң септігін тигізеді. Концерттің өтетін орны мен күні белгіленген соң сценарийге сәйкес іс-шарада техникалық және заманауи технологияларды пайдалану мүмкіндігімен қатысушылардың театрланған киім үлгілері қарастырылып бекітіледі. Арнайы 3D моделінде слайдтар, сахнаны безендіру реквизиттері жауапты қызметкерлермен ұйымдастырылады. Сапалы мерекелік сценарий. Талантты жетекшілер мен қамқор оқушылар керемет энергетикаға толы концерттің басты себепкерлері. Ұлы дала мұрагерлері концертінің көрермендері мектебіміздің ата-аналары, серіктес мектептер, өзге мектеп басшылары мен қаламыздың қоғам қайраткерлері арнайы шақырту қағаздарымен шақырылады. 2019-2020 оқу жылында тәуелсіздігіміздің 28 жылдығына арналған концерт сонау Сақ тайпасынан бастап Қазақ хандығының құрылуы, Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама, Ұлы Отан соғысы, Желтоқсан оқиғасы мен Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің сайлануынан бүгінгі таңға дейінгі тарих беттерінде қалған елеулі оқиғалар желісіне құрылған болатын. Театрланған қойылымдар негізінде құрылған іс-шара көрермен көңіліне ерекше әсер қалдырғаны анық. Тәуелсіздік ата-бабаларымыздың жүздеген жылдармен өлшенетін арман аңсары мен қайғысар рухының жемісі. Олай болса, бабаларымыздан қалған асыл аманатты ұлы дала мұрагерлерінің сергек сезінуі және сезіндіру бізге де парыз. Біздің Қазақстан ұлы істердің ұйытқысы болған ұлы дала елі. Біз ұлы дала елінің мұрагерлеріміз.